Санитарлық тазалық айлығы екібастұзда 4 кезеңге бөлінсе, екіншісі ағаш түптерін ақтауға, жиек тастарды ақтауға арналды. Ол үшін қаланың 11 жерінде әк таратылды. На сегодняшний день бүгінгі күнгі ағаш түптерін әктеуге үлкен көңіл бөлінеді. Ол үшін әк тарату ұйымдастырылды. Ол жөнде өңір тұрғындары әлеуметтік желілер арқылы хабарландырылды. Қазіргі уақытта 11 жерде әк тарату жүргізілуде. Керек дегендер әкті тегін ала алады. Жалпы бұл мақсатқа деп 2 тонна әк бөлінсе, оның 1 тоннасы алдын ала алам деушілерге бөлініп беріліпті. Ал ағаш түптерін жол жиегіндегі жиек тастарды әктеуге түрлі мекемелердің еңбеккерлері белсенді қатысты. Бұл жалпы қалалық сенбіліктің көп қабатты тұрғын үйлердің тұрғындары да қалыспады, және олардың арасында депутаттар да болды. Қаламыздың көркеуіне, тазалануына әрбір адам кішкене ғана үлесін қосса, өз ауласының маңайын бояп, тазалап жүрсе, ұстаса, өз алаңдарын тазалап тастаса, өз қаламыз тез арада көркейіп кетеді. Тазалық жұмыстары бұл күні белсенді жүрді. Үйлердің маңы сыпырылып, қыс бойы жиналған қоқыстар шығарылды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автожолдар бөлімінің берген ақпараты бойынша сәуірдің 17-сіндегі сенбілікке 384 ұйым қатысып, 3408 адам атсалысқан. Сонымен қатар 60 бірлік техника қоқыстарды жинап, қатты тұрмыстық полигонға тасуға жұмылдырылған. Жалпы осы күні 236 тонна қоқыс қаламыздан шығарылыпты. Ал санитарлық тазалық айлығы жалғасуда, сондықтан барлық екібастұздықтарды бұл шараға қатысуға шақырамыз. Әрине, бәрі татулықпен шығулары қажет, өйткені бұл біздің үйіміз, тазалық пен тәртіпті сақтауымыз керек, сондықтан барлығымыз шығуымыз қажет. Мы призываем всех жителей Екібастұз. Біз екібастұздықтардың барлық тұрғындарын сенбілікке қатысуға және өз аулаларыңызды тазалауға шақырамыз. Соған баршаңыз атсалысыңыздар.